Бәріңе сәлем, сендермен мен Қыдырәлі Ортулиев канал. Достар, мен мобтардың бір-бірімен араздастығын көрсететін боламын. Ең бірінші моб әрине бізде Хоглин және Зоглин. Соглин мен Зоглин. Осы екеуі, достар, араз. Екеуі араз, достар. Екі шошқаның араздастығы. Ал, достар, екінші құпия бізде Лиса мен иттердің жаулығы, достар. Иттер жау болады, достар. Осы екеуі неге жау болатынын білмеймін, достар. Бірақ шын өмірде де жау, достар. Достар, осы ұстамайтын бәле екен да. Ал, достар, үшінші құпия бізде. Так, нет. Достар, тасбақаның жұмыртқасы және де зомбилар. Зомбилар. Бірақ тасбақа болса, тасбақаның алдында тұр жұмыртқа. Алып кетсін. Тасбақа ешкім ұстамайды. Тасбақа қалса, достар, ешкім ұстамайды. Тоқтасың мұнда мынау-ка. Арғынан бір. Сука, кішкентай тасбақа, прикинь. Кішкентай тасбақа мен иттер жау сияқты, походу. Тасбақа мен иттер жау сияқты. Тағы бір ит. Ит және тасбақа, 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 тасбақа. Достар, кішкентай тасбақаға жау болып кетті сияқты. Міне, кішкентай тасбақаға жау. Кішкентай тасбақа иттер, достар, бір-біріне жау. Ал сендермен бірге болған мен, Қыдырәлі Ортулиев каналы. Достар, видеоны лайк басып, каналға тіркелейік.